Всем привет! Деп қуып кетсең да, достар, орыс болып кетсең да. Сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Хумбачик. Бүгін біз осы 99-да Merry Christmas келе жатқан соң осындай обновление қосыпты. Ал кеттік ал. Какой ты ретувер дейді. Чё? Типа ютубер деп отыр ма? Иә, мен ютубермін. А чё? Жақсы ая заттың да. Оу, жақ деймін. А, уже үш па? Достар, мен основной аккаунтпен біліп алдым не істеуге болатынын мұнда. Новыйдан подароктар қосыпты и осындай қыс болып кеткен. Новыйдан подароктар қосыпты. Бұл обновление кеше ғана басталды. Бұл обновление кеше ғана болды. Енді көреміз ал. Ешкім айтқан жоқ маған кеше болды деп. Өзім көрдім көзіммен. Ал кеттік ал. Еще основной аккаунтымда ше, осындай подарок ашып жатқан кезде ішінен ана ең мықты бар емес па, хаммер, сол түседі ғой. Обсидированный хаммер ше, сол түсті ғой маған. Е, уронны жаман жестко алады. Бірақ мен онымен ұрып та көрген жоқпын. Ұрып көргем негізі, анандай қонақтарға шай беретін мен қонақтарға шай бергем. И сода маған хаммер берген да. И мен содан, короче, соны алып ұрып көргем. Ал Merry Christmas'та бергеннен ұрып көрмегенмін. Себебі мен шығып кеттім. Ал кеттік ал. Қасқырлар татау бірінші күннен бастап тисе маған, ТП етіп. Шок болған соң соған. О, қасқа мынау шығып кетіпті. Шығып кетіпті. Жын деген ғой. Шығып кеткен несі? Нормально ойнап қоямын ғой мен. 144 күн өмір сүргенмін. Кстати, достар, мен основной аккаунтымда бірінші 39 күн өмір сүрдім. Сосын 89 бе, 81 ме? А, 89 күн өмір сүрдім. Сосын 121 күн өмір сүрдім. Сосын мен сосын 144 күн өмір сүрдім. 144 күн мен былай өмір сүрдім. Коаланы құтқардым. В общем, 9x мына жителден берді. И менде шоқ бар да. Анау звезда утро бар емес па? Сол болды. И менде растение с шипами болды. Анау рубиновый сундуктан түсетін рубиновый броня болды. Сөйтсең, ол кайф екен ғой. Я. Растение с шипами кайф қой. Білмедім мен басында кайф екен. Оны әшейін хпны жай алатын шығар деп ойласам, хпны да жай алады, плюс ана ұрғанның хпсы кетеді ғой. Я. И мен сол звезда утрамен қасқырды ұрған кезде, ол қасқыр мені бір ұрған кезде хпсы кетіп, мен оны бір ұрған кезде ол кетіп қалып жатты ғой. Достар, мына осы Ice Skates деген не? Ice Skates деген. Қазір көреміз, набор монеталар алып алайық біз. Сундуктар бар ма өзі? Так, мен мына карта жасап алайыншы. Сундуктар бар ма, жеги? Достар, пока менің арманым 200 подписчикке жету. Давайте, достар, 200 подписчикке тіркеліп тастайық. Сосын 200-ден кейін 250, 300, 350 деп кете береді. Короче, бірінші 200-ге жеткізіп беріңдерші мені. И сендерге күнде қызықты видеолар и кино сияқты кинолар, кино сияқты видеолар түсіремін. Көрінер ғой сендерге, бір Брукхейвеннен кино сияқты бір видео түсіріп бердім. Қызық болды. Бірақ енді сәдік жайлы болмаса, бірақ бүкілі сондай кино түсіреді ғой. Бүкілі сәдік мектеп деген кинолар түсіреді ғой. Ана новыйдан қосылған 80 алмаз тұратын, осы 80 алмаз тұратын не еді? Класс осы туманда кайф. А так ол вообще кайф емес. Не ол вообще туманда ғана кайф. Келеді да, туманға келген кезде бам деп ассасиннен қатты жүгіріп кетеді ғой. Бірақ туманда ғана, туманда ғана. Ал туманның бәрін жұтып қойсаң ше? Дым көмектеспей қалады ғой ол классың. Бірақ ол разбойниктен қарағанда мықты. Себебі разбойник 25 алмаз болса, а ол 80 алмаз. Бірақ мен Фишерменді ала алмай қалдым. Достар, кстати, менде қалай 39 бет, 39 алмаз болып кетті десеңдер, мен ана алмаздарға кірдім да, плюс алмазға. Сосын оған ағылшынша after party деп жаздым. Сосын маған 15 алмаз берді. Сендер де, достар, after party деп жазып көріңдер кодесқа. Сосын сол сендерге 15 алмаз береді. After party. Қиын емес қой. Ағылшынша after party. Все, давайте, жиги. Жазып көріңдер. Ойбай, құлай бермеші. Қуып кетті ғой құлап. Так. Алдымнан краска 4 шықса да, шок боламын мен. Краска 4 шықса. Ема! Алдым. Артымнан краска 4 емес, бұғы шықты артымнан. А, кстати, достар, бұғының түрі осындай болып кетті. Мэри Кристмас. Енді ол қала алыстан ұрып жатыр. Қасқырлар да бүкіл алыстан ұратын болып кетіпті ше. Байқадым мен. А, ағаш сындарындар. Ағаш. Ағаш. Болып кетсін. Мына ағашты сындыр. Покач. Покач. 5 удардан сынатын еді ғой ағаштар. Байқадыңдар ма? 6 удардан сынатын болып кетіпті ғой. Так, енді қайтеміз енді. Қыстың ағаштары мықты ғой. Қыстың ағаштары мықты болған соң енді сөйтеді ғой. Сөйтеді. Так, маған сундуктар ашу керек. Көп-көп. Солардан маған набор монет түсіп қалуы мүмкін. Десем, бірақ бұл азартчик емес екен ғой. Ё-моё, азартчикпен шатастырып тұрмын ғой мен бұны. Просто бірінші аккім азартчик болғандықтан. Уа, бақ, қанша уголь мында, угольдің көкесі бар ғой, е? Угольдің көкесі, угольдің көкесі. Топырлап атыр, топырлап атыр, топырлап атыр, топырлап атыр. Ой, үй, хорошо топыр. Бар ғой менде хотя бы Хотя бы хороший мешок бермейсіңдер ма? Кеттік. Быққын бішкін бігдігі бішкін. Діккін дішін дігдігі пішін діккін бішін бігдігі бішін. Діккін дішін дегебе бешін дебен бешін фиш. Фишка, пешка. Так, кеттік ал. Oh my God! Мен не көріп қойдым? Мен не көріп тұрмын мұнда? Мынау не бәле тағы да? Мынау не? Ай бе! Не бәле мыналарың? Прикинь, достар, шоколадный үй таптым. Тағы бір шоколадный үй мында. Оның ішінде уголь бар екен, тастар. Мынаның ішінде сундук бар. Сундук дегенде подарок бар. Ашып көрейік ал. Ішіне мықты зат түссе, тема кетеді. Ой, Реоның патроны. 42 патрон, ойбай. Бұндай жинай алмайтын едік қой біз 3 күннің ішінде. Әрең жинайтын едік адамдан. А? Терезеден смело өтіп кетуге болады екен, достар. Ема. Базарға нет, сондай қылып қойыпты. Так, мен ана көкті көргім келіп жатыр. Ана шовел деген қызыл күректі көріп қойғанмын мен. Оның пайдасы. Пайдасы дегенде дым пайдасы жоқ. Сол шовелмен қазасың да. Шовелмен қазасың, бірақ ол шовелмен қазғанмен зат қой. 5-5 қардан береді. Оны кәдімгідей ата беретін едің ғой бұрын. Қазір енді көздеп ататын қылып тастапты ғой. Е, краска 4. Болмайды ғой ондай. Набор монет керек маған. Набор монета. 5 набор монета керек и все. Атака жасаса кайф кетер еді. А менде уже 25 болып қойыпты ғой. Мә, онда мынаны сатып алайық. Не мынау? Ойбай, қатты секіреді ғой. Чего? Не істейді мынау? Қатты жүгіріп жатырмын ба мен? Ема, достар, зыттым ғой мен. Ойбай, достар, зыттым ғой мен. Мына түріме адам деген зытады ғой. Скитлс дегенді мен қазатын бір бәле шығар деп ойласам. Қазатын емес мынау. Зыттыратын зат екен ғой, зыттыратын. Мен қасқа не үшін мешогымдағы заттарды тастап қоймағанмын? Тупизм, тупизм. Ей, жоқ әлі. Бұны еще жай ала ма? А? Дым түсінбедім мен. А-а! Мұздан сонда таймайсың ба? Кайф қой! Мұздан таймайтын болсаң, достар. Ай бей, тема, тема. Мынаны алып ал. Мынаны алып ал, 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 мынаны алып ал. И ана жерден мынаны алып ал. Все, кеттім мен, мына мен сырғаймын. Мына лопс деген не ол? А, қатпа е. Емдел, емдел. Так. Достар, осымен видео аяқталды. Сендермен болған Қымбатчик. Сосын болыңдар, лайк басып тіркеліп кетіңдер. Ойбай, не деп? Лайк басып тіркеліп қойыңдар. Короче, көрдік. Merry Christmas обновлениесін сендер көрмегендер болса, көрдіңдер деп ойлаймын. Мен көріп қойғанмын, сендерге видео түсіріп, Merry Christmas'та көрсеттім. Merry Christmas бар ғой, мен мойындаймын ше, кайф болып кетіпті Merry Christmas. Кайф қой, ё-моё. Ал давайте, достар, жаңа жыл басталған кезде жаңа жылдарын жақсылап тойлаңдар. Міне, кешегі видеода мен Брукхейвеннен сендерге кино түсірген болатынмын, көріп кетіңдер. Салынды Брукхейвен үш сызық кино қазақша деп тұр, соған кіріңдер, көріп кетіңдер. Ал біз кеттік, давайте. Үйт.